Жас толқын барша Ертіс баян тұрғындарын шақырады. Биылғы мектеп бітіру кешінің дәстүрлі орны да мәні де толықтай өзгерді. Көптен күткен думанды қуаныш иелері ғана емес, барша қала тұрғындары да тамашалай алады. Бұл туралы білім басқармасының жетекшісі Дінислам Болатханұлымен өткен брифинг барысында мәлім болды. Жас толқынға енгізілген жаңашылдықтардың негізгі себептерін Рымбек Қабиден сабақтап береді. Жас толқын 2018 түлектер кеші алғаш рет орталық жағалаудағы жаңа Ертіс променад сахнасында өткізілмек. Бұл шешімді білім басқармасы 7 себеппен байланыстырды. Алғашқысы дәстүрлі орында ашық аспан астындағы амфитеатрға алмастыру болса, екінші ерекшелік аймақтағы 209 алтын белгі егерінің айтулы салтанатқа толықтай қатысатыны. Мерекеге енгізілген тағы бір өзгешелік кеш қонақтарының ауқымы. Биылғы жас толқында тек түлектердің ұстаздары мен ата-аналары емес, барша павлодарлықтар да тамашалай алады. Көрендеушілерге шектеу жоқ. Ақсақалдарымыз, ақжаулықты әжелеріміз кел баталарын берсін, өзің немерелімен бірге болсын, ата-анасымен құшақтасып тұрсын, ешкім оларға ешқандай кедергі жасамасын, ашық аспанның астында осында іс-шараны өткізіп, отбасымен бірге керемет күнді өткізсін деген үлкен ой болды. Себеп тудырған негізгі себептердің тағы бірі орталық алаңның жөндеу жұмыстарына жабылуы, бірақ бұл да шараның өткізілуіне тосқауыл болған жоқ. Тіпті керемет сәттің шырқын шыбын шіркей де бұза алмайды. Облыстың бас ұстазы орынды себептерді орайлы қалжыңмен сабақтады. Ну, комары уже это часть нашей культуры, скажем так. Но над этим вопросом мы тоже занимаемся. Түлектер көпшілігінің қалауымен биылғы жас толқынға «Самая вышка» әнімен танымал Артур мен Райым келеді. Бейін тобы да болады. Кеш жүргізушілері Серікбол Сайлаубек пен Анар Батырхан да думан көрігін қыздыруға дайын. Рымбек Қабиден, Ринат Абдулкаюмов, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.